Пари Матч және Про Хоккей Лигасы жеңіске қуатталған. Екі команда арасындағы кездесу тартысты басталды. Ақтөбеліктер өз алаңында сенімді ойнап, алғаш болып ойынның 14-ші минутында есепті ашты. Вадим Тряковтың пасынан кейін Иван Кучин өзінің мүмкіндігін сәтті пайдаланып батыстық командаға сенімділік алып берді. Қақпашы Андрейге қарсы қазіргі сәтте көптеген шабуылдар орын алды. Бірақ та Номад қорғаушылары өздерінің мүмкіндіктерін осы бір сәттерде жіберіп алған еді. Қорғаушылардың көз жазып қалуына байланысты алғашқы голды біз ойынның 14-ші минутында көрдік. Гол соққан Иван Кучин еді. Одан кейін екі команда арасындағы кездесудің ойын бөлігі шынында да Номадтың шабуылымен өрбіді. Номад командасы қанша шабуыл танытса да Дмитрий Шаров өзінің үздік ойын танытып, бүгінгі матчтың қаһарманы атанды. Номад командасының сөзсіз шабуылшылары жеткілікті еді. Әлихан Өмірбеков голында ойыншылар қаншама соққы, қаншама мүмкіндік жасағанымен қақпашыдан айласын асырмады. Ақтөбе командасы тағы бір шабуылдарда соғатын керемет мүмкіндіктерге ие болды. Бірақ та алаң иелері еркін сезілген сайын көптеген сәттерде қалыс қалып жатты. Қақпа алдындағы қарбаластар жиі орын алды. Сондай бір сәттердің бірінде Номад командасы гол соғуға тамаша мүмкіндік болған еді. Бірақ та өкінішке орай пайдаланбады. Алыстан соққы бағыттау бойынша Қалым Мәмбетелев шәкірттері рекорд орнат десек те болатын да шығар. Бірақ та Дмитрий Шаров әдемі жауапты қайтара білді. Ойынымыздың 50-ші минутында Евгений Гасников есепті 2-0-ге ұлғайтты. Бұл Ақтөбенің керемет голы еді. Жанкүйерлердің қуанышында шек болмады. Керемет әсер сыйлаған жергілікті команда бүгінгі ойындағы кезекті 2 ұпайына қол жеткізді. Номад командасы соңына дейін тырысып бақты. Бірақ та бүгінгі ойында Ғалым Мәмбетәлиев шәкірттерінің жолы болмады. Ақтөбе командасы ойынның соңына қарай да қарымта шабуылға шықты, бірақ нәтиже көрсетпеді. Матч есебі 2-0, батыстық ұжым жеңіске жетті. Екі ойын қорытындысы бойынша 4 ұпайды иеленіп, тағы да ұпайларын арттырды. Ойынның статистикасы назарларыңызда. Ақтөбе командасы қақпаға 34 соққы бағыттады, Номад командасы болса 48 соққы бағытталды. Я кімнің көп бағыттағаны әрине белгілі. Және де тәртіп бұзу бойынша алаң иелері алдыда болды. 14-8. Номад командасы 2-0 есебімен қонақтағы ойында Ақтөбе командасына жол берді.